Отан алдындағы борышын ел қатарлы атқарып жатырған, атқарып келген жігіттеріміз өте көп. Ал сол әскери борышын өтеп жүрген уақытта бөлімде өзін жақсы көрсетіп, бөлім атынан алғыс хат кез келген жанұяның үйіне келе бермейді. Ел ордасында әскери борышын өтеп жатырған қатардағы жауынгер Бауыржан Сұлтановтың құрметіне қала көшелерінің бірінде жарнамалық баннер орнатылған екен. Көктемгі 2020-жылдың көктемгі әскери науқаны кезінде біздің осы Бөрлі ауданы бойынша 60'ın üstünde bala jiberdik. Endi ol her yerde her türlü salası var. Ulttık ulanğa jiberdik. Qorğanıs ministerligine, şekara xizmetine jiberip atırmız. Soning içinde endi qazir taŋda mına əskeri Nurtulan qalasında 55-73 əskeri bölümge mına Bauırjanımızdıñ jaqsı xizmet atqaruwına baylanıstı osı awdanımızdıñ jaşlarına үгіт насихат ретінде патриоттық жұмыстық жа отан түсіу мақсатында осы баннерді қондырдық мына жерде. Бұлсының жа ата-аналарына да рахметімізді айтып жатырмыз. Бұл бала енді сол уақытында өз еркімен келіп отан қорғау міндетім деп сол әскерге аттанды. Енді мына ата-аналарының хабарласып отырамыз. Олар енді ата-аналары да айтып жатыр. Барған жері жақсы екен, Нұртылан қаласы тамақтары жақсы дейді. Жататын жері ақ төсек деп айтып жатыр. Әрине оның бар енді біздің қуанышымыз ғой. Сол мақсатта біздің болашақта жастарымыздың барлығын осы отан сүйгіштігі үшін патриот жұмыстарды ұлғайту үшін жұмыстар жүргізіліп жатыр. Баласы атқа шапса, анасы тақым қысады демекші әскердегі баласының Нұрсұлтан қаласындағы 25-73 әскери бөлімнің басшылығынан алғыс хат келіп қала көшесінде сурет тұрғанына анасы өте қуанышты екен жеткізіп отыр. Бұны білгенде өте қуандым, қуанышыма шек жоқ. Осы балам осындай әскерге барып, өзінің міндетін атқарып жатқанына мен қуаныштымын. Өзінің ана барайын деп өз еркімен кетті. Менің осы қалған ұлдарыма айтатыным, осы әскери борыштарымды өтеп, қашпай ешқайда осылай деп әскери борыштарымды міндеттерін өтеуге. Аман есен барып келсін деймін балам, өте қуаныштымын. Шекара шебінде білекті де жүректі елін сүйетін үлкенді қадірлейтін азаматтарымыз тұрса, ана мен баланың да ұйқылары тыныш болмақ. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.